Ема, жедел дәм не, торттың дәмді болыпты ше. Бұндай тортты білмеймін мен, соңғы рет қашан жедім. Так, жедел. Ей, стоп. Немене, жер сілкініп жатыр ма? Жаңа да сілкінді қайттан. Ема. Так, торттың дәмді болып тойдым, короче. Давай, жедел, мен үйге. Жақсы, жақсы, Лейма. Келесі тағы да келіп тұр. Жарайды, келіп тұрам. Так, ё-моё, достар, бүгін хей, бәріне сәлем, достар, сен бүгін мен әдеттегідей Лайман және де, достар, бүгін мен, короче, жителдің үйіне барып, торт жеп, шай ішіп, әңгімелесіп келгем. И дәл қазір білмеймін енді не көріп тұрмын. Бірақ та мынау явно біртүрлі. Жаңа үйде отқанда жителдің жер сілкініп жатқан. Бәрі түсінікті, неге ол сілкінді. Өйткені мынау немене бәле, қараңдар, достар, короче. Мында, стоп, анда біреу отыр. Что-то неге біртүрлі мынаның? Ё-моё. Так, короче, достар, мынаған кірпейікші. Короче, мынау. Йо, е, достар, мынау инопланетянның мынандай ұшатын тарелка емес па? Е, ё-моё, сонда, достар. Так, қазір қойғаймыз бәрін. Ё-моё, сонда, достар, мынау не бізде? Ұшатын тарелка ма? Маған қалай кіреміз? Анда біреу отыр ма? Так, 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 қазір кішкене алып мініп алмасақ. Не дейді? Позебил, Позебил, Позебил. Достар, мынау немене бір. Түйсіңіз, достар, анда бір құбыжық па, бір нәрсе. Ё-моё, енді не істейсің бұған? Қалай жүрем? Қалай? Енді қалай өз ғаламшарыма қайтам? Жер планетасына қалып қоймауым керек деп, маякты қалай создать етем? Білмеймін ғой. Маяк? Достар, мне кажется, ол маякты білетін сияқтымын мен. Ё-моё. Короче, достар, мынау маған ойлаймын, что тиіспейді деп мына өзге ғаламшарлық. Өзге. Аа! Өзге ғаламшарлық? Сен мұнда не істеп Мен ба мұнда жай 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 жүргенмін просто. Сенің атың кім? Позабил. Озабил? Сен сонда өзге ғаламшарлықсың ба? Йо, йо, мен Нептуннан келдім. Нептун? Ё-моё, Нептунда адамдар бар ма, не? Әрине бар, сен жоқ деп ойладың ба, не? Иә? Біз әлі ол жаққа, ну, как бы, адамдар ол жаққа әлі бармады. Сендер бармасаңдар да, біз барып білдік қой бәрін. Ну, возможно, сендер дамып кеткен шығарсыңдар онда. Деп ойлаймын өзім. Сен ұша аласың ба, не? Иә, а че, сендер ұша? Адам деген бұл не? Адам деген типа персонаж ба? Иә, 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 персонаж, персонаж. Иә, онда, короче, короче, сен онда өзге ғаламшар. Ема, достар, короче, мынау. Ема. Так, достар, мен әлі өз көзіме сене алмай тұрмын. Оның сенбейтін несі ол? Сендер білмеппедіңдер ғой біз туралы? Жоқ, вообще білмейтінмін. Позабил, саған сұрақтарым бар, соны не істесең. Сен қайта не Нептунға бару үшін, сен Нептунда суық па? Иә, суық, бірақ та маяк бізге. Бірақ біз оған үйренгенбіз, сендерге жылы екен. Жоқ, иә, ыстық па? Жоқ, салқын болды. Короче, иә, біздің не, қазір жоқ, қойыңызшы, а то құлап кетемін. Е, саған сұрағымды айтамын, сосын маған кірсем бола ма? Иә, иә, әрине болады. Сендерде мынандай маяк деген жоқ па? Маяк? Маяк деген бар бізде, короче. Онда бос. А, стоп, стоп, тоқташы. Бір нәрсе айтайыншы, сосын сұрақтарым жауап. Жарайды. Сендерде, сен нешедесің? 80 967-де. Юма, сендерде де сан біздікіндей екен ғой, иә? Ал ол қалай жазылады? Шабасан ноталарымен. Нота? Нота? Нота деген бізде типа андай әннің несі ғой. Ән? Әнде ондай бар ма? Е, саған маяк керек қой, иә, қайтадан барлығы? Иә, маяк керек. Е, мен маякты білем ғой қаяқтан аласын. Точнее, уже бар. Достар, саманды қайдан бар деп, короче, бағана мен будущий ға, не деп, прошлый ға барамын ба деген. Ну, короче, саған жалко емес маяк. Ба, мына көрсетші маған, өтініш. Оппо, міне кайф. Так, так. Достар, айтпақшы, видеодағы артық звуктар үшін қатты кешірім сұраймын. Но уақыт өте келе оның бәрі түзеледі. Мен кіре берейін. Оппо. А. Опа, міне келдім. Иә, сен күттім ғой. Так, енді мында сенде не бар? Уху. Достар, мыналардың мониторлар біздікіндей компьютер емес. Мынау просто не емес па, тері? Жоқ, бұл бізде тері емес, бұл бізде, қалай айтсам болады? Бізде бұл технология, сен түсінбейсің оған. Мынау технология ма? Ну, а мынау неге? Ей, тиіспеші, өтініш. Жарайды, тиіспейін. Короче, мә, маяк. Саған керек па? Иә, қызыл ұнатамын. Рахмет, бұл маяк қайда қойсам болады? Орнына. Ай, ай, рахмет. Жарайды. Онда мен кеттім енді немен. Жақсы, рахмет, өзге ғаламшар. Саған да рахмет, өзге ғаламшарлық. Аха. Фух, так, достар, ема, видеодағы айтпақшы, қайта айтпайын, артық звуктар үшін көп кешірім сұраймын. Так, бірақ уақыт өте келе, өзім айта беремін соны. Короче, уақыт өте келе бәрі дұрысталады. Ну, пока что енді күте тұрыңыздар. Кейін мен бәрін кетіремін. Так, онда бізде ползебил кетейін деп жатыр. Короче, бүгін білмеймін енді. Мынаны детельге срочно айту керек қой. Так. Да блин, анда жүріп жүріп уже қалай жүру керек екенін ұмытып қалдым. Так, жедел, короче, қазір айтсам сенбейсің. Ана жақта бізге өзге ғаламшарлық келді. Қалай, қай планетадан? Нептун деді. Нептун, Нептуннан келді. Нептун? Мә, шақырмайсың ба, көруші едім ғой. Өзің ғой келмеген. Короче, әні көрдің бе анда ұшатын тарелка тұр. Иә. Давай. Қазір біреулермен қоштасып алайын. Ал достар, сіздермен бүгін болған мен Лейман, әдеттегідей. Ой, ал достар, сіздермен бүгін болған мен Лейман. Арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Сіздермен амандасайын деп жатырмын. Молодец! Е, слушай, астрахи, қызыл кнопканы сұйға айналдырдың ба? Е, сен менің подписчигімсің. Ал, подписчигім, сәлем, сау бол.